Мынаны кара. Достар, Алға Қазақстан атты оппозициялық партиясының ұйымдастыру комитеті өздерінің саяси және экономикалық бағдарламаларын жария етті. Сол бағдарламалармен таныса кетейік. Жалақылар жұмыс орнына байланысты 50%-дан 300%-ға дейін өседі. Ал жәрдемақылар 2 есеге ұлғаяды. Қазіргі зейнетақыға қосымша мемлекет 100 мың теңге төлейтін болады. Сондай-ақ барлық тұтынушылық несиелерді есептен шығарады. 30 миллион теңгеге дейінгі тұрғын үйге берілген ипотекалық несиелерді есептен шығарады. 1993 жылғы конституцияны қайтарып, заңға өзгертулер енгізіп, халық құқығы қорғалатын заңдар қабылдайды. Әкімдер, депутаттар мен сот төрағаларын тек халық сайлайды. Әлемнің жетекші елдеріне назар аудара отырып, ішкі және сыртқы саясатты жүргізеді. Нұрсұлтан Назарбаевтың және оның жанұясының сондай-ақ жендеттерінің барлығының үстінен қылмыстық іс қозғап, тұтқындап, барлығының мал-мүліктерін тәркілеп, Қазақстанның экономикасын кемінде 2 есеге көтереді. Барлық саяси тұтқындарды босатады. Саяси қуғын-сүргінді тоқтатады. 2022 қаңтар қырғынынан зардап шеккендердің барлығын толығымен ақтап, оларға өтемақы төлеуге қол жеткізеді. Тоқаев айтқандай амнистия емес, толық ақтап шығарады. Қаңтар қырғыны бойынша бүкіл әлемді тәуелсіз және әділ зерттеулер жүргізеді. Сондай-ақ, қаңтар қырғынында бейбіт халықты атқан, өлтірген, азаптауға қатысқан кінәлілердің барлығын жауапкершілікке тартады. Барлық студенттерге стипендия айына кемінде 50 мың теңге төлейтін болады. Сондай-ақ, қала сыртынан келген студенттерге тұрғын үйді жалға алу үшін жылына 600 мың теңге өтемақы төлейтін болады. Тегін мемлекеттік денсаулық сақтау және білім беру. Сондай-ақ, шет мемлекеттерден әкелінетін автокөліктерге қойылатын талаптардың барлығын жояды. Осылайша, шет мемлекеттерден автокөліктерді еркін әкелуді қамтамасыз етеді. Қазақстанның ОДКБ мен Евразиялық одақтан шығуына қол жеткізеді. 5 жыл ішінде шамамен 250 мыңға жуық адамды пәтермен қамтамасыз етеді. Кілтке тапсырылған баспананың құны шаршы метр үшін 250 мың теңгеден аспайтын болады. Алдын ала төлемсіз мемлекет жылдық 5%-дан аспайтын 30 жылға дейінгі мөлшерлемемен ипотекалық несие береді. Лайк басып, біздің каналдарға тіркеліңіздер.